Irak astanası Bağdat kalasının solтүстүгүндө жарылыс болуп 7 адам каза тапты. Тагы 10'dan астам жараланган. Алдын ала мәлімет бойынша жарылғыш көлікке жасырылған. Жангешти оны Бағдаттың Рашиди ауданына кіреберістегі бақылау бекетінің жанында іске қосқан. Еске сала кетейік, күні кеше ғана шаһардың осы бөлігінде жарылыстан 11 адам жан тапсырған болатын. Әзірге екі қастандықты да ешқандай лаңкестік топ мойнына алған жоқ. Дегенмен жергілікті ақпарат құралдары Ирак астанасы мен өзге де қалаларда Ирак пен Левант лаңкестік тобының жиі шабуылдайтынын хабарлап отыр.